Біздің оқиға халықаралық қылмыс басшысы Лиам Маккафридің түрмеде көз жұмуынан басталды. Енді Маккафридің ұлы Дан есімді бұрынғы элиталық киллер әкесін түрмеге отырғызған адамның өзі. Жұбайы Джессикаға бір бөлмеге кіріп, бандерольді қауіпсіздендіріп алуды айтады. Джессика камералардан сақтанып бөлмеге кіреді. Алдында тұрған пакетті ашқанда ішінде өте қымбат көрінетін алқа бар екенін көреді. Сол сәтте Дан артынан кіріп келеді де алқаны Джессиканың мойнына тағып қояды. Бірақ дәл осы кезде олардың ұлы Кайл хабарласады. Кенже ұлдары Макс бүкіл үйді құсып тастапты. Сол себепті Джессика мен Дан кездесулерін тоқтатып, үйге қайтуға мәжбүр болады. Дан киллерлік өмірін артта қалдырған. Оның отбасы бұл туралы бәрін біледі. Қазір ол қауіпсіздік компаниясын басқарады. Олар бәрі бірге Джессиканың отбасына алғыс айту күнін тойлау үшін келеді. Қыздары Нина Лондонда журналистика оқып жүр. Бәрі онымен бейне қоңырау арқылы сөйлеседі. Рождествода бірге болғанын қатты қалайды. Келесі күні Дан кеңсесіне келіп, халықаралық ұсыныстарды қарайды. Оған Лондонда орналасқан банк қауіпсіздік тексерісін жүргізу туралы тапсырма беріпті. Бұл деген сөз Дан отбасының бәрін Лондонға Нинаға баруға апара алады. Әрі бұл сапарды іс-сапар шығын ретінде емес, бірақ Дан біз Рождествода бірге болуымыз керек деп көндіруге тырысады. Ақыры Джессика келіседі. Үй бұл қала не үйіміз. Біз қайда бірге болсақ, сол үй. Сол сәтте Кайл тағы кішкене жағдай жасап қояды. Сөйтіп бәрі Лондонға баруға шешім қабылдайды. Лондонға келген соң Дан отбасын бірден отельге емес, Нинаның үйіне апарады. Ваннаға кірген Кайл душта тұрған бір жігітті көріп қалады. Дан оны бірден ұстап алады. Осы кезде Нина кіріп келіп, бұл Данға папа деп сөйлей береді. Келесі күні серуендеп жүргенде Омар паркур трюктерін көрсетеді. Макс қатты әсерленіп өзі де қайталауға тырысады, бірақ жерге құлап түседі. Ертеңінде Дан банкке жұмысқа барады. Нина Джессикадан неге әлі Данға жұмыс ұсыныс туралы айтпағанын сұрайды. Нина ұлдарды паркке апармақшы. Анасына уайымдама, әкеме айтуға тура келеді дейді. Дан банкке келеді. Жеткен бойда қауіпсіздік жүйесін тексере бастайды. Ол Айден Кларк есімді адаммен танысады. Банктың басшылығы Данды арнайы премиум қызмет үшін шақырған. Оның міндеті қауіпсіздік жүйесіндегі барлық әлсіздіктерді тауып, сол арқылы құлыпты бұзу. Дан бір қызметкердің кілт картасын әлдеқашан сканерлеп алған еді. Ол бірінші де кенеттен Айденді ұстап алып, ана қызметкер сені танымады, сен кімсің? Сен банк менеджері емессің дейді. Айден телефонынан Данға әйелі ұсталып тұрған фотосын көрсетеді. Оларды жақында ұрлап әкетіпті. Олар Даннан белгілі бір сейф жәшігін ашуды талап етеді. Жәшіктің ішінен М әрпі бар кілт табылады. Дан оны таниды. Бұл патшалық кілті. Айден оған балалық шақтағы ескі сурет көрсетеді. Онда Дан Фин деп білетін бала бір. Үй қызметшісінің баласы. Ал енді белгілі бол туған інісі. Фин бұл цифрлық кілтті алып, барлық айыпты Данға жаппақ. Бұның бәрін Фин жалғызды істей алатын еді. Бірақ ол Данды қоса құлатымен Дан оны қарумен қорқытып банк сыртқа шығарады. Дәл осы сәтте Финді алуға келген көліктен Джессика түседі. Оның қолына қару жабыстырылған. Полиция қазір олардың соңында. Дан Джессиканы алып кафеге кіріп кетеді. Әйелдің сөмкесін ұрлап Джессиканың мылтығын соған тығады. Осы уақытта Фин сейфтен кілттің жоқ екенін байқайды. Демек Дан оны ұрлап кеткен. Ал Данның отбасы паркте отыр. Кайлға Дан телефон соғып, телефондардың құтылыңдар дейді. Бірақ Кайл түсінбейді. Дан Нинаға бәрін түсіндіреді. Нина Кайлдың телефонын қосқа лақтырады. Дан Джессиканың телефонын да тастайды. Ол бүкіл отбасын алып жүгіре жөнеледі. Арттарынан Фин машинамен қуады. Олар Лондон туристік автобусының үстіне мініп кетеді. Автобустағылар бұл адам кім деп сұрап жатыр. Айтшы оларға Дан. Әкем мені тастап барлық мұраны саған берді. Ал сен бәрін рәсуа еттің дейді. Ол Даннан кілтті талап етеді. Бірақ Дан Финнің қаруын тартып алып, автобустан лақтырып жібереді. Екеуі автобустың үстінде төбелеседі. Фин Данды жеңе бастайды. Джессика көмекке келіп еді, Фин оны ұстап қалады. Сол кезде Дан кілтті автобустан лақтырып жібереді. Фин соның артынан кетеді. Дан отбасын бір ресторанға алып келеді. Сол жердегі бір ер адам Данға сөмке береді. Дан оған бір кезде көмектескен екен. Сөмкенің ішінде ақша мен телефон бар. Дан бәріне айта бастайды. Олардың жазда баратын Ирландияда үйі болған екен. Үй күтушісінің Фин деген ұлы бар еді. Енді ол Финнің әкесі өз әкесі екенін білді. Енді Лондонға кету керек.
Бірақ Нина бар. Данның айтуынша сол кілт арқылы Фин әкесінің цифрлаған серверіне қол жеткізе алады. Ол деген барлық ақша, барлық киллерлер, барлық бақылау жүйелері енді Финнің қолында. Жасырынатын жер жоқ. Әр полицияға баруға болмайды. Себебі Фин Данды банк тонаушы етіп көрсетіп қойған. Енді Финда Данның бұрынғы киллерлік жұмыстары туралы барлық ақпарат бар. Фин кілтті алып Парижге келеді. Оны әкесінің қызметшісі Викрам күтіп алады. Фин оған қарап, мен отбасы бизнесін өз қолыма алу үшін үйге оралдым дейді. Ол Викрамға кілтті көрсетеді. Фин үйге кіріп, кілтті әкесінің үстеліне қояды. Сол сәтте алдынан оңдаған экран шығады. Енді оның ақшасы да, ақпараттарында шексіз қолжетімділігі бар. Дан балаларын тыңдайды. Өткенінен қашуды доғырады. Ол Парижге тікелей бет алады. Мен бұны бір жолы ақтаймын дейді. Барлығы жүк көлігіне отырып Парижге келеді. Бәрінің қарны ашып тұрған соң Дан оларды өзінің танысы Светланаға апарады. Светлана Данның бұрынғы сүйіктісі болатын. Бұл әрине Джессикаға ұнамайды. Светлана Данмен кездескеніне қатты қуанады. Ол оларға баспана береді. Джессиканың суретте әлде қашан газеттерге шығып үлгерген. Ол Светлана мен Данның сөйлескенін көріп қызғанады. Ал Макс алғаш рет тамағын толық бітіріп қояды. Бұған Джессика таңғалады. Дан Джессикаға Фин кездесуге келіскен айтады. Дан Финге қарақшыдай қарағысы келмейді. Ол оның туған інісі, бала кезінде жақсы еді, әкелері оны осындай еткен. Дан мен Фин музейде кездеседі. Фин, 12 жасымда сендердің үйдің алдында қалың жаңбырда сағаттап көргім келді. Жүгіріп барып сендерге айғайлап, менде сендердің қан тұқымдарың мың дегім келді. Бірақ аяқтарым суықтан жансызданып қалған еді, дейді. Дан бұл өмірден кеткен айтады. Фин жауап береді. Маған сонымен жұбатпақшысың ба дейді. Саған берілген құнды өмірінде өзіңде қаламадың ғой дейді. Ол Данды қолақпен ұрады. Одан кейін Дан оған қарап, егер мен сенің ағам екенімді білсем, басынан ақсаған бауыр болар едім дейді. Ол Финді осында шақырғанын, әлі кеш емес екенін, қазір тоқтатсаң, біз әлі де ағайынды бола аламыз екенін айту үшін келген екен. Бірақ Фин әкесінің бүкіл империясынан бас тартып, жай ғана Данның інісі болғысы келмейді. Дан жарайды, болма дейді. Бірақ Фин еш тыңдамайды. Мен өзіме тиесілі нәрсені аламын. Суықтан. Бұның бәрін тоқтат, әйтпесе әкем мені кім болуға үйреткенін көрсетем дейді. Ол Финге отбасына жақындаса, оны жойып жіберетініне ашық айтады. Фин киллерлерге хабарласып Данның соңына түсіреді. Кім тоқтатса 3 есе ақы алады. Светланадан Данның қару алып жатқан көрген Джессика Финмен кездесу сәтсіз өткенін түсінеді. Балалардың да көңіл күйі жоқ. Бұл олардың күткен Рождествосы емес еді. Оларды жұбатуға тырысып, Дан қайықпен серуенге барады. Қайтып келген соң барлығы ұйықтап қалады. Дан бәрі үшін алаңдап, ұйықтай алмайды. Сол кезде Светлана келіп, бірге шарап іше бастайды. Дан Светланаға отбасы туралы, оларды қалай жақсы көретіні туралы айтады. Мұны естіген Светлана өзінің қателігін түсінеді. Шын мәнінде Фин Данның басына баға қойған еді. Ал Светлана сол ақшаны алу үшін Данды Финге сатпақ болған. Тіпті оның сусынында улап қойған. Данның басы айнала бастайды. Ал Финнің адамдары жолда еді. Дан отбасын оятып, бәріне Светлананың істегенін айтады. Бірақ Светлана енді жақтарын ауыстырып, мұнда тұрмаңдар, тез кетіңдер. Міне менің көлігім дейді. Бәрі көлікке мінеді. Рөлге Кайл отыру керек. Бірақ көлік механика. Джессиканың анасы сцепление бас деп айғайлап, өзі берлісті ауыстырып отырады. Олар базардың ішінен шашырап қашып, Финнің адамдарынан құтылады. Данның басы әлі айналып саңдырақтап отыр. Кайл көлікті үлкен баспалтақтан төмен айдап түседі. Кейін бағдаршамсыз қиылыстан көзін таршымып, жоғарғы жылдамдықпен ұшып өтеді. Келесі күні Дан есін жияды. Оның жоспары отбасын қауіпсіз бір жерге апарып, қалыпты өмір сүргізу. Данды отбасымен бірге қалдыруға болмайды. Айналасы толық қауіп. Бірақ Нина қарсы шығады. Жоқ әке, біз бірге болғанда күштіміз. Егер бұл жерден қашса, олар үнемі жасырын болып, аты жөнін өзгертіп, полициядан қашуға мәжбүр болады. Ал полицияға барса, Фин Дан туралы шындықты бәріне жария етеді. Сонда да Дан түрмеге түседі. Әрі бұрынырақ ренжіткен адамдар отбасын соңына түсуі мүмкін. Демек екі жоспарда жұмыс істемейді дейді. Олар Финнің үйіне кіріп, Макафридің цифрланған серверін өшіру керек. Данның отбасы оның балалық шағы өткен үйді көріп таңғалады. Сонда Финнің Данға қатысты еш дәлелі қалмайды. Сондай-ақ көшеде жұртты алаңдататын біреу керек. Оны Омар атқарады. Бірақ бірдеңе қате кетсе, олар Данды тастап кетуге мәжбүр болады. Дан мен Омар паркур жасап, сарайдың шатырына қарай бет алады. Олар камералардың бұрыштарын өзгертеді. Дэн киллердің біріне тап болады. Нина барлық әрекетті төменнен жазып тұр. Кайл жазылған дауысты көшіріп, өзгертіп, рация арқылы Финге жауап береді. Бәрі Финге қалыпты болып естіледі.
Төменде Омардың достары келіп митинг бастайды. Нина халық арасына еніп кетеді. Ол оларды Финнің үйіне қарай бастап барады. Олар мұңаймен ластауны мәселесі бойынша митинг жасап жатқандай көрінеді. Бірақ полиция Нинаны ұстап алып, не істеп жүрсің деп сұрайды. Сол кезде Омар көліктің терезесін сындырады да, полиция оны ұстайды. Бірақ мұның бәрі Финнді алаңдатуға жеткілікті. Дэн жас кезінде қолданған құпия өткел арқылы сарайға кіріп кетеді. Бұл оның бала кезіндегі бөлмесі. Сол сәтте Финн келіп, Дэнге қаруын кезенеді. Бұрын Дэн бұл құпия жол туралы Финнге айтып қойған болатын. Финн Дэнді өлтірейін деп тұрған кезде, Викрам, бұндай жағдайлар үшін бізде арнайы бөлме бар дейді. Дэнді алып кетіп бара жатқанда, ол Джессикаға қашу керектігін айтады. Бірақ Финн оның мұны айтып тұрғанын байқап қояды. Ол Джессиканың дене камерасын жұлып алып, сындырып тастайды. Джессика, әкең бізге не істеу керектігін айтты дейді. Бірақ Кайл, әкем флешканы түсіріп алған сияқты мұзға түстірсек, әлі де оны құтқара аламыз дейді. Джессика, егер бірдеңе дұрыс болмай қалса, сендер ақш елшілігіне қарай жүгіресіңдер, ал мен ішке кіріп әкемді құтқарамын дейді. Джессика шатырға шығып алады. Алға жылжу үшін бір шатырдан келесіне секіру керек. Бірақ ара қашықтық өте үлкен. Нина оны тоқтатуға тырысады, бірақ Джессика тыңдамайды. Артына қарай жүгіріп барып секіреді. Осы уақытта Финн Данға бүкіл отбасыңды осында кім әкеледі деп сұрайды. Ол өз киллерлерін олардың соңына түсірген айтады. Джессика шатыр арқылы Дэннің бөлмесіне жетеді. Сол жерде жерге түскен флешканы тауып алады. Викрам олардың бәрін қараңғы бөлмеге айдап әкеледі. Бірақ Финн Дэнді атып жібермек болғанда, Викрам оны құлатып жібереді. Викрам әкесіне адал, әрі қарай қай ұлын қорғау керегін жақсы біледі. Осы кезде Джессика негізгі компьютерге флешканы салады. Кайл бейнебақылауды қолына алып, біреудің Джессикаға жақындап келе жатқанын көреді. Джессика шкафқа тығылады, бірақ киллердің қасында қылышы бар. Ол шкаф ішіндегі Джессиканың тыныс алған дауысын естиді. Джессика тығылып құтылмайтын түсінеді. Ол қашуға тырысып, киллермен айқаса бастайды. Бірақ Джессика киллерге қалай қарсы тұра алады? Ал төменде Дэн бұл үйдің әр бұрышын жақсы біледі. Осы білімін пайдаланып, киллерлерді бір-бірлеп құлата бастайды. Жоғарыда Джессика киллерге кітап лақтырады. Қылышты кітапқа қыстырып, оны лақтырып жібереді. Жанжал кезінде Джессика киллердің бетін бюстпен ұрып, басымдыққа ие болады. Бірақ дәл сол сәтте киллер балалар отырған көліктің алдына шыға келеді. Ол вирус жүктеп, көліктен шығып жүгіріп кетеді. Барлығы жәрмеңкеге жетеді, бірақ киллер дәл соңдарында. Сарайда Финн негізгі компьютерден флешканы суырып алады. Сол мезетте оның барлық банк шоттары өшіріле бастайды. Барлық жазбалар жойылып жатыр. Дәл осы уақытта Дэн Финнің алдына шыға келеді. Ашуланған Финн мылтығын алып, оның соңынан қуады. Бірақ Дэн оны ұстап алып, мылтығын лақтырып жібереді. Екеуі терезені жарып өтіп сарайдың сыртына шығады. Дэн, қоя сал, Финн. Әкеміздің империясы бітті дейді. Бірақ Финн ойнайық деп қаша жөнеледі. Екеуі шіркеуге дейін барып, шіркеудің қоңырауларының үстінде төбелеседі. Осы уақытта Джессика жәрмеңкеге жетеді. Макс анасын шақырып жібереді. Сол дауысты Финн мен Дэн жасырынбақ секілді айнала жүр. Финн енді Дэнді өлтіргісі келеді. Маған әкемнің империясы керек емес. Мен бір рет жоқтан шықтым, тағы да шығам дейді. Бірақ Дэн оның алдына шығып, оны сабайды. Финн қарсыласады, бірақ Дэн оны арқанмен байлап, шіркеу ішінде асып қояды. Дэн сыртқа шыққанда бүкіл отбасы қолдары кісеуіндеулі күйде тұр. Полиция Дэнді де ұстайды, бірақ олар көңілді. Олар полиция фургонына отырады, бір-біріне Merry Christmas тілейді. Полиция Финнді де алып кетеді. Сол сәтте Омар әкесімен бірге келеді. Оның әкесі Интерполдың бас хатшысы болып шығады. Омар мұны талай рет айтқысы келген, бірақ Дэн оны ешқашан тыңдамаған. Джессика да Дэнге өзінің жұмыс ұсыныс туралы айтады. Дэн қуанады. Неге ертерек айтпадың деп сұрайды. 11 айдан кейін олар Огайо штатында өмір сүріп жатыр. Дэн Омармен видеоқоңырау арқылы сөйлеседі. Енді оның отбасы бір бөлік ретінде қабылдаған. Макс Омар секілді паркур жасай бастайды. Нина мен Кайл да алғыс айту күніне келеді. Фильмнің соңында Дэн түрмеге барып, Финнге пальто сыйлайды. Екеуі бірдей пальтоны киіп алады. Олар бала кезіндегідей карта ойнайды. Осылайша фильм аяқталады.